Елбасының биылғы жолдауы баспаналы болуды армандап жүрген мыңдаған жас отбасына үлкен үміт сыйлады. Ақтөбе облысы Хромтау аудандық ішкі істер бөлімінің 24 қызметкері мемлекеттік бағдарламаның игілігімен пәтерлі болды. Өңірде жедел түрде жаңа үйлердің іргетасы қалануда. Баспаналы болу Ерболат Қозыбақовтың көптен бергі арманы болатын. Бұған дейін аудан орталығында үй жалдап тұрған отбасы үшін қиын күндер артта қалды. Екі бөлмелі жаңа пәтері жылы әрі жайлы. Біраздан бері осы Хромтау аудандық ішкі істер бөлімінде қызмет етемін. Бұған дейін жалдамалы пәтерде тұрдым. Осы пәтерге қол жеткізгеніме өте қуаныштымын. Елбасы саясатына өте ризамын. Бұл бұрын қараусыз қалған ғимарат болатын. Мемлекеттік термо жаңғырту бағдарламасы аясында күрделі жөндеуден өткізіліп, жоғары екі қабатындағы пәтерлер ішкі істер бөлімінің жас мамандарына беріліп отыр. Бүгін қоныс тойын төлеушілердің арасында қызмет бабында жүріп қаза тапқан тәртіп сақшысы Қымбатқазы Оразалиннің анасы да бар. Бір бөлмелі пәтерге ие болған күйеуі баласының отан алдындағы қызметінің лайықты бағаланғанына риза. Үйіміз жайлы, үкіметтің кәдімгі бағалап беріп жатқан кәдімгі адам отыратындай, демалып отыратындай жақсы. Алдағы 5-6 күнде көшіп келемін. Жалпы аудан орталығында баспанаға мұқтаж тұрғындардың мәселесін шешу мақсатында үлкен жұмыстар қолға алынып отыр. Яғни термо жаңғырту бағдарламасы аясында 12 тұрғын үй жөндеуден өтті. Кешегі елбасының жолдауынан нұрлы жол жолдауында да үлкен бізге тапсырма беріп жатыр. Соның ішінде мына баспанамен қамтау бағдарлама бойынша біздерде үлкен жұмыс істеліп жатыр. Бүгінгі күнге біздің ауылымызда, орталығымызда біздер 3 пәтер үйдің бастап кеттік. Бұл 2 және 3 қабатты үйлер келер жылы пайдалануға беріледі. Нәтижесінде тағы да 34 отбасы баспанамен қамтылмақшы. Жақсыбек Кемал, Бақыт және Дегеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбе.